әлеуметтік желіні ақтарып отырсаң, өзбек ағайындар Серікжан Біләшті бізге беріңдер деп жатыр. Өйткені мынау шетсізде шексіз ғаламтор, шексізде шетсіз әлеуметтік желі, бұдағы айтылған сөздердің ешқандай құпиялығы жоқ. Көретін көзге, естейтін құлаққа, жүректерге тарап жатқан жағдайы бар. Assalamu alaikum. Armsın Altalaş. Cumhur yerdin betindeki çalpı adamzat balası. Ütkün adamzat balası deydim. Ütkün de bir leksiyemizde etmemiz. Adamzat bop üyü satın. Adamzat bop. Adamzat ömrüne ağa. Buna köküldür. Yer şarına kaup döndürgen. Kıtay biliginin zulümdüğü men, saykallılığı men. Su айттығы мен сонымен саясатын соған қарсы үлкен әлемдік халықаралық қауымдастық негізінде шайқасқа шығып адамзат баласының бірігетін бір кезі болды. Ал сол адамзат баласына төнген қауіпті кенетсіздік, ұлттарды қорлау, тіпті гитлерден де фашист деген асып кеткен Қытай билігінің қылмысын әлемге әшкерлеген Серікжан Біләш адамзатқа танылды. Жалпы әлем қауымдастығы қазір Серікжан Біләшті таныды. Себебі Серікжан Біләш танылған сайын Қытайдың коммунистік партиясы, шайтани партиясы тікелей қарауылдап дүрбімен көрген құсап көріп тістеріне басып отыр. Alvan turlu Ayla Şarkı'a bardı. 5 ay 5 gün Almatı'dan Astana'a aparıp barımtalap kamadı. Sottayımız kurtağımız 10 yılı deyin. Dep barlık akbarat kuralları kıl amaldar jasad. Bunun var iskaspadı birinci. Jaratuş Allah Tağalanın merimliliği. Ekinci. Kalkaralık kavimdastık. Sosumuna Kazakistan'da ziyalı kavim var. Kazak elinin. Kazakistanlıların kömögü. Ал енді Қытайдың бүгінгі басқан тұрған залымдық, суайттық әрекетін әлемге әшкерлеген сайын, Серікжанның семсері өткірленген сайын, жаңа Қытай билігі мен оның Қазақстандағы қара армиясы, әлеуметтік желідегі қара армия, қара әскер деген әскер болған тарихта. Жалдамалы жазғыш Жаналық жендеттері алуан түрлі айлашарға салды. Осының бәрін көріп отырған мына біздің түріктектес өзбек өз ағам, өзбек ағайындар әлеуметтік желіде айтқан екен, қазақтар сыйдыра алмасаңдар Серікжан бізге беріңдер, біз Серікжанмен мақтанып жүреміз депті. Серікжанды мақтаныш тұтамыз депті. Себебі олар Серікжанның істеген жұмысының қай деңгейде екенін, бүгінгі күнде халықаралық деңгейде жасайтынын, оны кез келген адамның қолынан келе бермейтіні, талайлар Серікжан болам деп Қытайдан арыз қабылдатам, ана қылам, мына қылам деп ата жұртты тіркетіп алып, басқа да әр қырынан жұмыс жасаймын дегендер болды. Талай түрлі бай бағландар, бірақ ешқайсысы бір кезең емес, бір төбенің үстіне шыға алмады. Ал Серікжан Мырза бастаған ата жұрт, яғни Серікжан Біләш бастаған жұмысын тыңғылық түрде бастан ақыр соңғы үйден жеткізді. Оның дөң емес, жота емес, қырқа емес, асулардан асуларға қарай беттеп біратыр. Әлемдік асу деген әлемдік асулар. Содан бір асудан бір асу, бір асудан мың асу деген сияқты қалың асуларға қарай Серікжан Біләштің бастаған адамзатты құтқару керуен көшіп кетіп жатыр. Бұған енді қытайшылдар амалы жоқ. Чертірмалап, жер бауырлап, жылап, өкіруден басқа амалы жоқ. Ал енді осыны көріп отырған түркітектес халықтар қатты разы болып жатыр. Бүгін іргеміздегі ертеден бір-бірімен егізін сыңарындай болып кеткен мына өзбек ағайындар қолқа салса ертең өзімізбен бірге туысқан қырғыз ағайынымыз бар. Ар жағында түрктің қырық ұлы бар.
Azerbaycan'ı var, başkası var. Oslar da kol kasalı mümkün. Ey Kazaklar, sendir kadrın bilmedindir Allah Teala'nın bergen bağı. Serikcan day adam yok olsa bizge bendir, bizge maktarış de. Mine bana sonun alğaşkı belgisi. Alğaşkı eskertu de baytu adı boladı. Demek ne? Demek sırt göz sınçı degen siyaqtı, özbek ağayındardın bunday əlumetik jelde pikir bildiruunun özünün arjağında, astarında bizdin Serikjan'dı bugünkü Kazaklar sonun içindeki mına Kıtayşılar Kıtay'dan gelgen Kıtay'dan ejelgi arnay tarbiye alganları var. Cenge Jaltır Bas en kişi sarbastatkan. Başka da jergilikti uyumdardın adını atalıp çamırıp Kazakistan'ın bilgin kolu kalam degen alvan türlü uyumdar kurup ap Kıtay'a barıp bakaşayan cep Kıtay'a barıp soğan sert berip Kıtay'a ant berip Kıtay'ın kuruşak armiyasına kosulgan jergilikti Kazak ağayındar da bar. Yani bunların bari onday köp adam emes, bırak özleri az bulgan menen näge buttu bulgagan jurttu bulgayt degen siyaqtı. Bular sol jurttu bulgap elding bärin Serikjan'dı gelirse Serikjan'dı bir kubuşuk kıp. Ay, jer astan jık şıktı, ek kulağı tık şıktı degen siyaqtı. Bir Azazil'din, Jawuz'din meynesinde adamlarga korkutatınday boldu. Bayağı da diyulardı bala gezimizde. Diyular men, jaman adamlar men korkutatın. Sol siyaqtı, hazır Serikjan'dı korkutatınday. Serikjan gelirse ürüyü salatınday. Nağız atajut gelirse Kazakistanlıklar da oyba ekke böldü. Kazak da ekke böldü dep. Jaŋa Arnaul turda jergilikten Serikjan'ın ömrü boyu atın estimegen adamlardın bärin uyumdastırgan jağdayı bar. Aytpegende Serikjan da arı jazatın Muhtar Çakanıp bastagan on neşe adamnın jarışulardın nesi bar. Kebirlerin kollarını sırttan koygu jibed. Oları ne misalı sayasetker Azimbay Kali ağamız benen akın kim? Türkistan'da akın Almat'ta duran Temirkan Medetbek ağamız tağı baskalar özlerinin arızlarını aldı. Sebep olar arız yazmagan bizim sırtımızdan koygu jiberdi. Mine Kıtayşıldardın epşildigi sonçalık. Kazaktın etin Kazakka kuurup Kıtay'a otur. Kıtayşıldar otur. Kazaktı Kazak kasap Kazaktın içine ziyalılarından paylanıp. Sonun biraz şekindi. Sonun içinde birevi Murat kim Muhtar Tayjanıp da özünün azamattık pikirini aittı. Al kasasıp kaytpay turgan bir topu var. Olar sol Kıtayşıldar degen top. Kıtay'dan arnaylı tarbiye alğan. Jäne Kazakstan'nın jergilikti Kazagynan koskan. Sosun jäňäki künçül, minçül. Serikjan mına jumusun negiz tek koyup bizdin kolumuzdan niye gelmeydi degen. Koluna kalam alganı var. Kalam almaganı var. Özlerin bulçu, keremet ulçu sanap jürgen. Oybay Öraltay'dan keremet ör azamattarımız deyip jürgendör var. Sodar mamır bastatkan bir top nege şıgarıp almadı Kıtay'da. Nak keremet bolsa. Kıtay'da sottan ugar mamır деген жигит Өрөлтайдын Чыңгыл ауданынан чыккан. Мына содорго иштен истелмеди го. Энди алем таныган халкаралык адам хукугун коргоочу, халкаралык Казакстандагы саясий туткун Серикжан Билаш улун булар энди атарга огу жок болуп отур. Тилине басарга чогу жок болуп отур. Жан жактан каптайт, алуан түрлү топтор куруп алат. Orkon tobu, el may tobu, jigitçe söylesu tobu, jukta tağı bir tobu, sındıktan kaşa almaysın dep alwan türlü kuratta soğan adamdar jinap sol Serikjan'dı kütüp Serikjan'dı kurtuu jolu. Bul endi Kazak degen özü ankawlygymyz da bar, batırlygymyz da bar, akındygymyz da bar, angaldygymyz da bar, akmaktygymyz da bar el ekemiz. Jalpy. Bunu menen burun abay aytıp ketti, kalık degen tobur dep. Endi Абайды барып ишким жаткан жерден әуре қаланмайтын шығар оған. Мен емес бұны Абай айтты, Абай осы аптан зерттеді, көзі көрді. Абайға да айтты, Абай да айтты ғой, мен ішпеген у бар ма деп. Онда сол у ішкізіп осы қазақ құртты. Кешегі алас көсемдерінде құртқан. Менің көз алдыма бір екі адам тағдыр қатты келе береді.
Біреуі Қазақтың соңғы батыры Кенесары мен қатарлас соңғы батыры, біреуі Кенесары, біреуі Оспан Сіләмұлы. Шығыс Түркістанды басқарған бейбіт. Сол кезде Оспандар Америка Құрама Штатының елшілігі мен мағанамен араласып, 20 Қазақты Америкаға жіберген. Оспан өзі барылмаса да Қазақтың үні деп, құтқарамыз деп. Сол кезде Оспандар демократияға талпынған бостандығы елі жері осы тәуелсіздікті аңсаған адам еді. Сол Оспандар осы біздің өзіміздің ағайындары, және өзіміздің осы керей деп айтамыз, осы керейдің біреуі мен ғой. Сол керейі бар, басқасы бар, өзінің жаңа қарақасы мол құсы бар, ауылдарынан шыққандар ұстап берді. Оспанның ғана әйелдерінің бала шағасын тұру алып көмендағының қолынан тұтқынды бөлуі, оның соңғы ұсталуын дейдің. Оспанның ұлы Нәби жарықтықпен де осы 20 жылдың алдында арнайы бір күн жатып көктоғайдың ішінде әтіретті дейді екен, сол ауылда үйіне барып жатып әңгімелескенбіз, ораза ұстап отыр екен. Сонда маған әкесі туралы жазған естеліктерін оқыды. Нәби деген кісі ашық айтқан, сонда біздің бір құда жәнтекейлер бар, солар кеп айтты абайлаңдар деп. Сонда соларға білмеппіз, бізді бұлар айлашарғымен түсірді. Біз жер жағдайына бола Мақайға түсіп едік, Мақайдың жазығын әйтпесе Қанамбал тауында жүретін едік, тұратын едік ар жағында. Біз жер жағдайына бола түскенбіз, және аттың емшекті ағасын алып тастап, жайпақтаға топырақ ауыр болған шегелегенбіз, сонда мұздан тайып әкеміз қолға түсті дейді. Ал енді қарасаңыз, ешқандай жер сырын білмейтін Жан Жүн деген Қытайдың коммунистік партияның генералы, ішкі өлкеден келе жатыр, жер сырын білмейді. Тәйт десең тұра қашатын жаман қалың Қытайдың армиясы. Солар енді Оспанды қайтып ұстап алады, өзің ойлаңшы Оспан батырды. Міне соғанда осы қазақтың сатқындығы алдын ала мәлім деп, қазағы бар, басқасы бар, және өзіміздің жаугерей атанған, батыргерей атанған керейлердің адамдары ұстап берді. Бұның енді тарихтағы міне кешегі сол Оспан ұлы Нәби мен де әңгімелестік, басқаларымен де көне көз адамдардың барлығы айтып отыр. Бұл тарихта бар. Бір Оспан емес, талай батырлардың түбіне осы қазақтың өзі жеткен. Бұл енді сатқындық, шен-шекпенге таласу, атаққұмарлыққа дүниеге келгенде күллі жаңа көшпенділер, соның ішінде түркі балалары, соның ішінде қазақтардың ешкімге есесін жібермейтін көзіміз жетті. Сол Оспанды Қазақстан тәуелсіздігі алғаннан кейін ақтады, 100 жылдығын жасады, 110 жылдығын жасады. Халықаралық Оспан қоры құрылды. Оспан туралы бір қанжалаған кітаптар шықты, роман жазылды. Сейтқан Әбілқасымның Оспан батыр деген. Қазақтың Қасен Нұралы Тайсақ қайраткерлігі мен Тұрсынхан Зәкен сияқты үлкен ғалым зиялылары, Әбдуахап Қарабасатқан, Ағеділ Тойшанбасатқан азаматтарының үлкен зерттеу, анализ жасаған, тарихтың тіпті моңғолдардың құпия шежіресінен архивінен ұлттық қауіпсіздік комитетінің алған мақалалар кітап болып шықты. Демек Оспан ақталды. Бірақ Оспанды кім ақтамады? Оспанды қытайшылдар еш уақытта ақтамайды. Қытайдағы қазақтардың әлі де көбіне барып сұрақ басаң, Оспан ақталды деп, сол кезде біз Қытайға барып қалдық. Үстімдай оғысын ақталды, қалқыралық деңгейде осыны бұл, ой, бандит Оспан ба, банды Оспан ба дейді. Осыны айтқан кім дегенде, сол Алтайдың қазақтары, керейлер, мен өзім соны таң қалдым әкідер. Ой, олай емес қой, мен тәуелсіздік алдық қой. Сен мәй банды қой, бандит қой. Ал мына Құлжадағы біздің найманды тұрған қызай ағайындарды бізге қарсы қойып Оспанның армиясына. Оларды да бертінге дейін Оспанды бандит деп келді міне. Оспанды мына жағынан ақтап алса, мына жағынан боқтырып жатыр. Марқұмның шейіт Оспанның, батыр Оспанның тіл тигізіп арына марқұмға дүниелік болған. Оспанның артында Бақадай шақырған ұрпағы бар Оспан батырдың. Мен олардың бәрін танимын. Қазақстанда бір ұрпағы бар өркен деген. Енді Оспандардың соғыс тактикасын Америка зерттеген. Ағылшындар, басқа ұлттар Оспандай батыр жоқ дүниеде деп олар жазды, өздері зерттеді. Ол ағылшын тіліндегі жазылған дүниелердің бәрін Әбдуахап Қара қазақшаға аударып көрсетті. Ғалым Түркияда тұрады. Ал не деуге болады? Міне әлем таныған Оспанды, әлемдегі үлкен империялар мойындаған, әлемнің журналистері, ғалымдары зерттеп, бәленбай жыл, бәленбай кітапқа жүк болған Оспанды, сол Шығыс Түркістанның қазақтары, жаңа көзінің орта жүздегі наймандары мен керейлер әлі күнге дейін толық мойындағысы келмейді.
Elin moyundasa da o da erin de moyunda gelmiyordur. Al şimdi dostluğun arağa bir kasır vakit salıp bunu Sergican Bilaş diken azamat bugünkü Akbara soğusu gezinde Kıtay'da uzunmat cadayda aytamın olsun aşkildeyim elimge kürsötüm deyip kürsötüm degenimiz kürsötüp belde beş kevdiyosun ot ben okka tösüp esnimegen camandığı yok. Barlık cadayda aytıp elimge jar salıp dabıl kakkanda bunu buğanda kürsöt bugün dersemiz yok. Aytamına Sergican'ın boyundağı endi ata tegininden jalgaskan kaysarlık, kuş kuvat. Bu endi ana Kabanbay Batır'ın tike tukum eken özü. Sonu şimdi bay jigit, bay jigitten tıraydın bolatçı degen el eken. Sol ata babasından kalgan, süyöktön jalgaskan, kayrat, kuş kuvattın arkası ma. Onun sırtında öz bet kakbay, özkön bir avukatlı bay Çeneöğüt'ün semyesinde özkön eken akesi, direktör bolgan eken, akesi de Kıtay'a tanılgan eken, osu bilim salası boyunca. Lükon onun sözlüklerine çıkan mıhtı adam eken Bilaş degen kız 80'in sengirinde osunda Astana kalasında turat. Yen dostunda kışkın betine kakbay Nagaş atasının kolunda lükon çejire aksakallarının kolunda özgün ökün kışkentayınan kıyısa da aslanlardı batırlık epostor jatta özgün ökün. Sodan ba eşkanday bir Asmanesiyaga buradan da suğa şalalardın katarına kosulmay Şalkar denizdeyi kevdesini kök götürüp özgün adam mine kök söngür. Жаңағы біздің бұлан айтау сияқты көкпен тілдескен. Сонымен ешкімге маңайына күш бермеді. Басқа адам болғанда ұрқы әлсіздеу, білімі әлсіздеу, ар жағында тегі нашарлау, көктеген топырақ әлсіздеу болғанда баяғыда бір қытайшылдардың алғашқы бір боранда кететін еді. Қытайшылдар Сержан үшін бір боран емес, мың боран соқтырды, қолдан жасады. Биліктің ішінде де өзінің Kıtayşılardın cengi cem degen adamlarından paylandı. Elim tanıdı Sergican'dı bırak. Sergican'dı sol tanıtmaya oturgan. Onusu kerisince Kıtay'a elimge Kazakistan degen kalıkka bütken elimge jaman jağının kösötüge dayındık kurgan Kıtay biyiktiğinin Kazakistan'dağı akbaratlık jeldegi armiyası sap tüzep birinen geyin bir birinen geyin bir kağıba ketip сондай жасады. Енді Серікжанды жамандап, Серікжанға күйе жағып, жала жапқан осы қытайшылардың материалын жиятын болса, ол бір қаншалаған том болу керек еді. Ол 5-10 том болмайды-ау деймін менің байқауымда. Одан да көп том болатын шығар. Бұны енді Қазақстанда қазақ халқы немесе қазақстандықтар жасап отырған жоқ. Қазақстандағы 90% халық 90 neşe payız kalıp özü Sergican'ı koldaydı. Onu biz 5 aylık uyuyamağında oturganda onun aşk sotlarında gördük. Benim cekelikime de talay adamlar ciberdi. Atrav men Aktau'nun, Altay men Atrav'nun arasında kalıp Kazak da genelde bırak koldaydı. Yani dostunu bildirip oturgan azgantay bir at töbölündey. Cengi Kıtayşıldar, Kıtay kocayınlarından tapsırma alat, mıncağından jaşık jaşık yuvandarını alat. Олардың жасырын түрдегі ашық түрдегі армиясы бар. Ашық түрдегі армиясы жаңағы ақпарат құралдарында жасырын мына біздің ұлттық қауіпсіздік комитеті енді білеме, білмейме, білмейме ол жағын. Ол жағы ол кісілер қандай жұмыс жасап отыр, жасырын түріндегі күштерді жетеді. Солардың барлығы сәйкес жаңа жергілікті қазақтан алып күннен күнге ешқандай дүниеден хабарсыз жергілікті кейбір қазақтарды әкелді, оттатып, былайға салып отыр. Сол себептен де жаңағы өзбек ағайынды сол дейді енді тағы әлеуметтік желіде біреу жазып қойыпты Сержанды бұрын дүнген деуші еді енді қалмақ деп айтатын шығар бұл боратала моңғол облысында өсті ғой сол себептен де қалмақ деп айтатын шығар кімге сенеміз білмей қалдық бір алладан басқаға депті міне көрдіңіз бе сондықтан бұл қазақтың әк біріңді қазақ бірің дос көрмесең істің бәрі бос деп абай осындай дүниені әулие абай қақымақ абай осыны сезген үшін айтып кеткен шығар деймін міне көрдіңіз бе сен өзіңнің қадіріңді білмеген батырыңның қадірін бүгінгі сенің намысыңды намыстығын биікке аспандатқан азаматтарға алуан түрлі айлаштарға жағып қара күйе жағып бетіне күніне бәлемпере түкіресің ұйықтап алсаң да түкіресің оянып алсаң да түкіресің сол Серікжанның бетіне түкірумен келесің міне азғантай қытайшылдар ал енді оны әлем таныған азаматты міне біздің өзіміздің де ағайындар ашынып кетті аяқ жағында міне өзбек ағайындар ертең қырғыз ағайындар шығады басқалар да арт артынан таласып жатыр демек
Kazak айтады ғой, жігіттің күшіне сенбе, бітірген ісіне сен дейді. Сержанның күшіне де, тындырған ісіне де жалпы әлем көзін жеткізді. Әлем жанарындағы қазіргі бір қара ноқат ол қазақтың бүгінгі күнде қас батыры Серікжан Біләшұлы. Ауылдағының ауыз сасып деген сияқты ағайын қадірін білмейсің. Turan Dalası, Türkistan aymağı, Şimkent şaharından Nurkan Sultanbayulu Semenbet bugün Sevurdun 8. Jıldızı 2020 yıl. Benim baylanış telefonum 8702 319 04 61.